байланысты өрт сөндіру құрылғысымен таныстырып өтейін. Сіздерде жалпы өрт сөндіргіш құралдар айттық. Сіздерде көрініп тұр ма студенттер? Өрт сөндіру құралдарын айттық. Бізде мынау ынтақты түрі, иә, жалпы үш түрі бар деп айтып өттік сіздерге. Ынтақты дедік, көбікті дедік және көмір қышқылды дедік, иә. Енді қараңыздар, өрт сөндіру құралғысы бізде өрт сөндіргіш сақталатын баллоннан, тасымалдауға арналған ұстағыштан, мына жерде рас тұрып, одан кейін қараңыздар, мына жерде манометр көрсетілген, бұл баллонның ішінде қанша қысым бар екенін көрсетеді бізге. Одан кейін мына жерде ненің өрт сөндіргіштің қосылып кетуінен сақтайтын чека көрсетілген орнатылған және мына жерде кулон бар. Жалпы білеміз, иә, алдыңғы сабақтарда айтып жүрдік, өрт сөндіргішті іске қосу үшін міндетті түрде бірінші пломбасынан ажырату керек, одан кейін чеканы алып тастау арқылы мына ұстағыштың көмегімен. Бізде жалпы өрт сөндіргіштің ішінде қалай болады қараңыздар, мынау өрт сөндіргіштің жартысы бөлінген түрі, иә, ынтақты түрі. Айтып өттім, бізде ынтақ өрт сөндіргіш баллонның 3-тен 2-сіне дейін толтырылады. Сіздерге көрсетіліп тұр деп ойлаймын. 3-тен 2-сіне дейін толтырылады. Одан кейін ішіне азот газы толтырылады. Азот газы мына жерде ынтақты басып тұрады. Біз мына жерде ұстағышты ұстап, өрт сөндіргішті қосқан кезде азот газы ынтақты төмен қарай итереді де, ынтақ мына жердегі шланга арқылы сыртқа шығарылады. Түсінікті ма сіздерге, студенттер? Бұл өрт сөндіргіш А, В, С, Е кластарынан сөндіруге қолданылады дедік. Оның ішінде қатты жанғыш газдар, одан кейін сұйықтықтар өртенген кезде және де жанғыш газдар жанған кезде және де ең бастысы электр құрылғылар жанған кезде осы порошковый өрт сөндіргіштерді қолдануымызға болады. Енді біз өрт сөндіргішті қолданған кезде бізде ең басты қадағалайтын затымыз бұл біздегі раструкты жоғарыға қарай ұстауымыз. Міне, жаңа көрсетсек, жоғарыға қарай ұстауымыз. Одан кейін өрт сөндіргіштің жаңағыдай жұмыс жасау жылдамдығы қанша уақытта өшіретіндігі және ең соңында мысалы жұмысты аяқтаған кезде жаңағы орынды ластайды ма ластамайды ма деген сияқты мәселелер қарастырылуы керек. Жалпы бұл өрт сөндіргіштің атауы бізде ынтақты өрт сөндіргіш 4 деп аталады. Орысша айтқан кезде ОП 4. Бұны жалпы қолдануға көрдіңіздер. Міне, мына жерде манометрде бізде қызыл, жасыл, сарғыш түстер көрсетілген. Сіздерге көрініп тұр ма? Жалпы қараңыздар, мына жерде манометрдің тілшесі бізде жасыл түске көрсетіліп тұр. Яғни бұл өрт сөндіргіш бізде іске жарамды деген сөз. Ал егер де бізде қызыл түске түсіп кететін болса, оны біз арнайы орындарға апарып зарядтауымыз керек деген сөз. Түсінікті ма сіздерге? Жалпы өрт сөндіргіштің құрылысы осы бізде.